Судобынан Азияның клубтық чемпионатында Астана командасы топ жарды. Бүгін Балуан Шолағатындағы спорт сарайында елордалық ұжымның бас бапкері мен бас менеджері қатысқан баспасөз мәслихаты ұйымдастырылған. Астана командасы келер жылы Ресейдің ашық чемпионатында өнер көрсетіп, үздік бестікке енуді көздейді. Баскетболдан ел чемпионат аясында Алматинский легион өз алаңында қапшағай баскетболшыларын қабылдады. Бірінші ойын Александр Чернов шәкірттерінің пайдасына шешілген. Алаң иелері сапынан Дмитрий Свиридов үздік ойыншы атанды. Қорытынды есеп 63-55. Келесі ойында алматылық ұжым қаңтардың 5-інде ресейлік Алтайға қарсы өткізеді. Бокстан Қазақстан ұлттық құрамасының былғары қолғап шеберлері Ильяс Сүлейменов пен Жәнібек Әлімханұлы және Иван Дычко WSB жобасының жекпе-жектеріне дайындық жүргізу үшін Ақштағы Геннадий Головкиннің базасында жаттығатын болды. Қазір боксшылар лайықты спарринг әріптес таңдауда. Олжас Нұрасхан, Дана Хасенова, спорт жаңалықтары.